Барлығыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен Алма, менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін мен сіздермен өте жұмсақ, үлпілдек болып шығатын сыр қосылған нанның рецептімен бөлісім келіп отыр. Бұл нанның жасалу жолы өте оңай. Ал құрамына азған азаттар кетеді, менмен бірге дайындап көріңіздер. Бізге бір жұмыртқа керек болады, оны жарып бір ыдысқа саламыз. Үстіне жылы су құямыз, жылы сүт құямыз, бір ас қасық дрожь саламыз, бір ас қасық шекер, тұз, барлығын салып араластырамыз. Үстіне ерітілген сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Ашытқымыз дайын болғаннан кейін, онның үстіне салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз өте жұмсақ болу керек, және қолға жабыспау керек. Дайын болған қамырымыздың бетін пищевой пленкамен жауып, бір сағатқа жылы жерге алып қоямыз. Сырымызды үккіштің үлкен жағынан өткізіп, дайындап қоямыз. Міне біздің қамырымызда көтерілді. Енді осы қамырды столдың үстіне ұн сеуіп, бірнеше бөлікке бөлеміз. Видеодағыдай осылай қамырды жайып аламыз. Жайылған қамырдың үстіне сырды салып, видеодағыдай қамырды жинаймыз. Қамырымызды жинап болғаннан кейін, астың үстіне қаратып, жайып шығамыз. Нанымызды форманың үстіне салып, жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Үстіне аз-аздан сыр сеуіп, 180 градус қызып тұрған пешке 20 минутта пісіріп аламыз. Қалған қамырды бірнеше бөлікке бөліп, мен бұларды балаларға жасаймын. Кішкентай қылып, дәл солай жасап шығамыз барлығын. Достар, менің рецептім ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, пікір қалдырып отырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды. Менің рецептерімнің ссылкасын алып, достарыңызбен бөліссеңіздер болады. Міне біздің шағын нандарымызда дайын болды. Осылардың барлығын формаға салып, үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, сырымызды сеуіп, дәл солай 180 градуста 20 минутта пісіріп аламыз. Міне осындай болып шығу керек. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Міне піскен нандарымыздың үстіне ыстықтай күйінде сары май жағып шығамыз.
Міне біздің нандарымыз өте жұмсақ және үлпілдек болып пісті. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар!